Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, өздеріңізбен бірге әдеттегідей сұхбат бағдарламасы. Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің Алматы қаласындағы филиалы Еуразия ғылыми зерттеу институты базасы аясында құрылған ERTV интернет арнасының бүгінгі сұхбат бағдарламасының қонағы Қазақстан Республикасы Орталық мемлекеттік архивінің директоры, тарих ғылымдарының кандидаты Сәбит Шілдебай. Құрметті Сәбит Шілдебай, бағдарламамызға қош келдіңіз. Қош көрдік, рахмет. Ең алғашқы сұрағымыз, әрине бұл біздің дәстүрлі сұрақтарымыздан бірі, сізді жақыннан танығымыз келеді. Өзіңіздің өмірбаяныңызды, осы ғылымға келген жолыңызды өзіңізден білсек деп едік. Мен осы Түркістан облысының қазіргі Түлкібас ауданында туып өстім, мектепті сол жерде бітірдім. 1994 жылы жазда Алматыға келіп, сол кездегі Абай атындағы Алматы мемлекеттік университетінің тарих факультетіне тапсырдым. Абитуриент болдым. Сол кезде тест бойынша 7 пәннен емтихан тапсырып оқуға түстік. Сол кезде жазған өлеңімде есіме келіп тұр, рұқсат берсе болса оқып жіберейін. Ақтарылып жыр шығады, жүректен аттанып ем, ауылдан ақ тілекпен, Астанада абитуриент болып жүрмін, жалтақтаймын, жырдаймын мен тіректен. Емтиханның тестік жүйе бойынша түсіп кетер сияқтымын ойымша, шын білімді іріктелер деген соң кітаптарды салып жүрмін қойынға. Мазалайды бір үмітпен бір күдік, кетсем екен емтиханнан мен өтіп, ауылыма студент боп барсам ғой, аялаған арманыма дөп жетіп, өлең жазып күн сайын Аллаға сиынып, жаңағы ұлттық кітапханада отырып 22 күн дайындалып емтихан тапсырғаным есімде. Содан тарих факультетіне оқуға түстім. Тарих факультетін қызыл дипломмен 98 жылы бітіріп, содан 98 жылдың 9-9 айында аспирантураға оқуға түстім. Қабылдандым. Сол аспирантураға түскеннен кейін «Тұтас Түркістан идеясы» деген тақырып ғылыми зерттеу жұмысының тақырып етіп бекітіп алдым. Ол тақырыпты мен 97 жылдан бастап ойлап жүрдім. Сол кезден бастап сол жазам деп. Өйткені мына 97 жылы «Қазақ тарихы» журналында Мұстапа Шоқайға арналған үлкен конференцияның мақалалары жарияланды. Қазақ тарихы журналының екінші санында ойдым. Сол журналды оқығаннан кейін Мұстапа Шоқай туралы біліп, Мұстапа Шоқайдың идеялары туралы біліп, керемет әсерге бөлендім. Оған дейін де 1994 жылы жарық көрген Ордалы Қоңыратбаев деген тарихшы ағамыздың Тұрар Рысқұлов атты кітабын оқыған болатын. Сол кітаптағы Түрік Кеңес Республикасын құру туралы идея, Түрік халықтарының коммунистік партиясын құру туралы идея жолында күресті оқып, мұсылман бюросының күресін оқып, мен сол мынау түркішілдік идеясына қатты қызығатынмын. Мынау тәуелсіз Қазақстан Республикасы болашақта түркі мемлекеттерімен бірігіп үлкен одаққа айналса, мына екі үлкен империяның арасында түрік мемлекеттерінің конфедерациясы құрылса деген арманым болатын. Сол жолда өзімде қызмет еткім келетін, сондықтан осы тақырыпты зерттеу тақырып етіп алдым. Осы тақырып бойынша 2 жыл бойы тақырыбым бекітілмеді, тек қана 2 жылдан кейін бекітілді. 2 жылдың ішінде 17 мақала жазып тастадым. Әртүрлі журналдарға, газеттерге бәрін қосқанда. Соның 4-5 ғылыми мақалалар болды. Соның нәтижесінде екі аспирантураның тек 3-ші жылына қадам басқан кезде ғана ғылыми тақырыбым бекітілді. Содан аспирантураның 3-ші жылында 3 айда отырып диссертацияны жазып бітіріп, ерте қорғауға шықтым. Аспирантура бітуге бір ай қалған кезде мен уже кандидаттық диссертацияны қорғадым 2001 жылы 14 қарашада. Ғылымға осылай келдік. Жақсы аға, өте қысқа айтсаңыз да өте көптеген бір 5-6 сұрақтың басын аштыңыз, бірақ біздің дәстүрлі өзіміздің сұрағымыз келетін дүниелер бар. Сіз қазір біздің еліміздің өткені мен келешегі, өткен тарихының қатпар-қатпар боп сақталып, қағаз бетінде құжатталып қалыптасқан біздің ұлттық мекемелердің бірі Орталық мемлекеттік
архивтин директорусуз. Келеси бир сурагымызда осы ортак мемлекеттин архивтин тарихынан сурагымыз келет. Тарихтин архивтин тарихи тууралуу айтып берсеңиз. Бул ортак мемлекеттик архивтин курулганына быйыл 100 жыл толду, 1 қыркүйекте. Осыдан 100 жыл бурун 1921 жылы 1 қыркүйекте сол кездегиндеги Казакстан автономиялык кеңестик социалисттик республикасынын астанасы Орынбор қаласындагы Орынбор Торгай губерниялык архивинин негизинде курулган болотун. Сол кездегиндеги Орынбор губерниялык архиви орталык өлкөлүк архив болуп кайта курулду. Бирок сол архив болуп курулганы менен Казак АКСРнын орталык өлкөлүк архиви болуп курулганы менен бул архивде 1922 жылдын басына дейін еш кандай ғимарат болмағанын, сол Орынбор губерниялық архивінің бір бұрышында отырғанын көруге болады. Орталық мемлекеттік архив сол кезеңде өзінің жұмысын 5 адамдық штатпен бастаған екен. Бірінші директоры Гра деген фамилия, сол Граның басшылығымен басталған. Енді 25 жылға дейін ол Орынбор қаласында болды архив. 25-тен 29-ға дейін Ақмешке келді. 29-шы жылы Алматы қаласына қоныс аударды. Қазіргі орталық мемлекеттік архивтің отырған ғимаратына 1962 жылы салынған ғимарат, соған сол ғимарат түскеннен кейін көшіп келіп, содан бері орталық мемлекеттік архивте отыр. Енді бұл орталық мемлекеттік архивтің қорында қазір 1,5 миллионға жуық құжат бар. Оның ең алғашқы ерте көне құжаттары 1733 жылдан басталады. Бұл Ресей империясы әкімшілігінің таможнясы, кеден. Сол кеден құжаттары бізде сақталған 1733 жылдан басталады. Ал енді көшірме шетелдерден алып келген құжаттармен есептесек, 16 ғасырдан бастап Қазақ хандығына қатысты тарихи құжаттар бар. Яғни бұл архив Қазақстандағы бірден-бір тарихи архив болып есептеледі. Бұл өзінің сақтау іспірлігінің көлемі жөнінен де және мынау құжаттарының көнелігі жөнінен де ең көне архив болып есептеледі. Сондай тарихы бай. Енді бұл архивтің құрылуында, қалыптасуында көптеген бұл жолдан өтті. Басында бұл ағарту халық комиссариатының жанындағы академиялық орталықтың жанынан құрылды. Содан кейін мына репрессия жылдарынан кейін Ішкі істер министрлігінің құрамына беріліп, Сталин қайтыс болғанға дейін бұл Ішкі істер министрлігінің құрамында болды. НКВД-ның кейіннен сол басында халық комиссариаты, кейіннен министрліктің құрамында болды. Тек қана мынау Хрущев билікке келгеннен кейін мынау ақтау басталды ғой. 37-38 жылдардағы репрессияға ұшыраған қайраткерлердің біраз ақталғаннан кейін осы репрессияға қатысты құжаттардың барлығын бөліп алып Ішкі істер министрлігінің құрамына ұлт қауіпсіздік комитетіне берді да. Ал қалған архивтерді құжаттардың барлығын осы орталық мемлекеттік архив ретінде нетіп, оны жеке үкіметтің жанындағы архив басқармасы ретінде бөліп шығарды. Содан бастап орталық мемлекеттік архивтің қызметі басталады. НКВД-ның құрамынан шыққан жеке дербес архив ретінде. Бірақ мына тәуелсіздік алғанға дейін бұл архив құжаттарының көпшілігі жабық болды. Тек қана тарихшылар ғана кірді. Тарихшылардың өзі өзінің ғылыми еңбектерін жазған кезде білесіздер, кеңес заманында мынау қасаң коммунистік идеологияның цензурасынан өтіп барып ғана жарияланатын. Ал мына цензураға сәйкес келмей қалатын еңбектер қатаң сыналып, ол еңбектер ғана емес, оның авторы да жазаға ұшырап отырды. Оған Бек Сүлейменовтің Бекмахан ағамыздың сондай түрмеге кетуі, басқа да көптеген тарихшылардың қуғынға ұшырауы айқын дәлел болады. Жақсы. Архивтің тарихынан тағы да құрылымдық жағынан кімдер басқарды, сол жағынан да бір құрылымдық жағынан, ішкі жүйесі жағынан да бір тереңдік айтып өтсеңіз. Енді архивте көптеген директорлар болды, сонау кеңес заманынан бастап. Әсіресе осы Қазақстан республикасы тәуелсіздік алған кезде Марат Жақсыбайұлы Қасанаев деген ағамыз
Осы архивтің ұзақ жылдар директор болды. 20 жылдан астам директор болды. Ол Москвадағы тарих архив мамандығы бойынша білім алған бірден бір маман еді. Сол Қазақстан Республикасы тәуелсіздік алғаннан кейін 92 жылдан бастап Қазақстанда осы әділет тарихи ағарту қоғамы құрылды. Сол әділет тарихи ағарту қоғамының бірден бір ұйымдастырушысы әрі басшыларының бірі осы Қасанай Марат деген ағамыз болды. Осы Қасанай Мараттың кезінде 92 жылдан басталды жұмыс, 93-95 жылдары осы құпия болып жатқан көптеген құжаттар ашылды. Сөйтіп, мына қазақ тарихының ақтаңдақ беттері, мына 31-33 жылдардағы ашаршылық, репрессия, қуғын сүргін нәубет жылдарына қатысты құжаттардың негізгі дені сол кезде құпиясыздандырылған болатын. Міне сол құжаттардың негізінде біздің тарихшылар тарихымыздың көптеген белгісіз болып жатқан құпия беттерін ашып жарыққа шығарды. Сөйтіп, халықтың тарихи санасына үлкен өзгерістер енгізілді. Мынау архивтің рөлі халықтың тарихи санасын қалыптастыруда өте үлкен. Архив дегеніміз бұл мемлекеттің идеологиясының бүкіл тарихының құжаттық негізі болып табылады. Сонымен қатар шекарасында құжаттық негізі болып табылады. Сондықтан бұл архив аса маңызды мемлекеттік стратегиялық нысандардың бірі болып есептеледі. Енді архивтің негізгі қызметі бұл үш бағыттан тұрады. Ежелден келе жатқан архив бірінші құжаттарды жинайды, бірінші негізгі қызметі. Екіншіден ол құжаттарды сақтайды, үшінші ол құжаттарды ғылыми жариялайды, яғни халыққа ұсынады. Осы үш негізгі үлкен бағыттағы жұмыс сол 20-шы жылдардан бастап қалыптасып, бүгінгі таңға дейін жалғасып келе жатыр. Рахмет. Келесі бір сұрағымыз, құрметті Сәбит Шілдебай. Жалпы архив ол белгілі бір мемлекеттің ғана архив болғанымен, ол басқа бір мемлекеттерде ұлтқа, мемлекетке, халыққа қатысты дүниелерді басқа бір мемлекеттің архивтерінен де алуы ол заңдылық. Оған ешкімде ешқандай шектеу қоя алмайды. Ынтымақтастық, түрлі меморандумдар жасасуы ол заңдылық. Бұл тұрғыдан Қазақстан Республикасы орталық мемлекеттік архиві біздің ұлтымызға, біздің тарихымызға қатысты дүниелерді алуда шетелдермен байланысы тұрғысынан да біраз әңгіме айтуыңызды өтінеміз. Ең бірінші осы орталық мемлекеттік архив қорына шетелдердегі қазақ тарихына қатысты құжаттарды жинау ісін біздің тұңғыш президентіміз, елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бастап берген болатын. Ол сонау Париждегі Сорбонна университетінің жанында жиналған Мұстафа Шопайдың жеке архивінің құжаттарын көшірмесін ең алғаш осы біздің архивке тапсырған болатын. Одан кейін осы шетелдердегі қазақ тарихына қатысты құжаттарды жинау идеясы күн тәртібіне көтерілді. Сол идея аясында мына мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы жүзеге асырылды. Мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы негізінде осы Қазақстан Республикасының орталық мемлекеттік архивінің қоры көптеген елдерден әкелінген құжаттармен толықтырылды. Оның ішіндегі ең жаңағы көлемді архив қоры бұл қазіргі Ресейден алынды орталықтан. Сол жердегі осы біздің архив қорында жоқ, бірақ қазақ тарихына қатысты өте құнды мәліметтер беретін құжаттар алып келінді, көшірмелері. Бұл патша заманына кезеңіне сәйкес келетін және кеңес кезеңіндегі құжаттар алып келді. Сонымен қатар Мұстафа Шоқайдың тағы да басқа құжаттарын жинақтау ісі жалғастырылды. Соның негізінде Мұстафа Шоқайдың эпистолярлық мұрасы ол басқа түркі мұсылман қайраткерлерімен жазысқан хаттары алып келінген көшірмелері. Сонымен қатар мына Түркістан легионына қатысты құжаттар алып келінді. Сондай-ақ 16-17 ғасырда бастап кездесетін қазақ тарихына қатысты біраз құжаттар алып келді. Енді сондай-ақ мынау Египеттен
Сириядан Ат-Таразидин корлары алып келинге болотун. Бизде бизге сол алгачкы шетел кеткен репрессияны кугун сүргүнгө сураган тулганын сондай кужаттары. Ол әлі күнге дейін біздің орталық мемлекеттік архивте өңделуде. Енді айта берсек көп, мынау қазіргі ең соңғы рухани мұра, рухани жаңғыру бағдарламасының негізінде архив 2025 ұлттық мемлекеттік бағдарламаның қабылданғанын білесіздер. Сол архив 2025 бағдарламасының негізінде үлкен кешенді жоспар дайырланды. Осы жоспардың негізінде 2019 жылы шетел архивтерінен құжаттарды жинастыру басталған болатын, бірақ өкінішке орай мынау бірінші жылы жұмыс жүрді да, 19 жылдың күзінде 90-дан бастап бүкіл әлемде басталған пандемияға байланысты бұл жұмыс біршама тоқтап қалды. Енді бұйырса, келесі жылдан бастап осы жұмыс ары қарай жалғасады деп күтіліп отыр. Осы жұмыс аясында біздің мынау архивтің байланыстарының негізінде сонымен қатар біздің архив тікелей қарайтын Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігінің архивісі және құжаттаманы басқару жөніндегі комитет құрылған болатын осы жазда. Сол комитеттің басшылығымен осы жұмыс жүзеге асырылады. Осы 2022 жыл деп күтіліп отыр. Жақсы. Енді архивке қатысты тағы бір сұрағымыз, ол біз мүмкін архивпен жұмыс жасаған ғалымдарға бұл қызық болмауы мүмкін, әрине келесі бір сұрағымыз. Ал бірақ біздің ақпарат құралдары арқылы таратылғаннан соң YouTube арнамыздан да жарияланады, және де төрт тілде ақпарат тарататын Азия Европа журналымызда да жарияланатындықтан архивтен кіріп мәлімет алу, архивтің құжаттарымен жұмыс жасау бағытында да бір нұсқаулық есебінде ақпарат беріп өтуіңізді сұранамыз. Қазіргі таңда архивпен жұмыс жасау осы ғылыми зерттеу жұмыспен айналысамыз деген барлық адамдарға дерлік ашық. Негізінен архивке ғалымдар жіберіледі. Олар өздері жұмыс істейтін жоғарғы оқу орындарының немесе ғылыми зерттеу институттары мен ғылыми зерттеу мекемелерінің арнайы хаттарымен аты-жөні көрсетіліп, осындай адам осындай тақырып бойынша сіздерде зерттеу жұмысын жүргізсе, соған рұқсат берсеңіз деген мазмұндағы хатпен келеді. Сол хаттың негізінде біз осы біздің орталық мемлекеттік архивтің қорындағы құжаттармен танысып, жұмыс жасауға рұқсат береміз. Енді сонымен қатар жеке адамдарда өздеріне қатысты сұрақтармен келіп қарай алады. Яғни өзінің тікелей ата-бабасына жаңа генеалогиялық өзінің тарихын білу үшін келіп зерттеу жұмысын жүргізе алады. Ал енді қазіргі таңда осы неше түрлі жеке генеалогиялық ұйымдар да құрылған. Жеке кәсіпкер дейміз ғой, ИП. Солар өте көп ашылған, және сондай арнайы топтар бар. Олар бірігіп мына қазір біздің архивтің қорындағы материалдардың негізінде Россияда тұратын, Украинада, Беларусияда болсын, бұрынғы посткеңестік республикаға тардай шашылған басқа азаматтардың, бұрын Қазақстанмен қатысы болған, осы Қазақстанда да ата-бабасы болған адамдардың генеалогиялық шежіресін жазумен айналысатын сондай зерттеушілер өте көп. Бұл кісілер біздің архивке келіп, сол мәліметтерді алып, басқа жаңағы сұраған сұраныстар бойынша, тапсырыстар бойынша ақылы қызмет көрсетіп отыр. Енді біз бүгінгі таңда біздің архивтің жанында да ақылы қызмет көрсетеді архив. Сондықтан бұл жұмысты архив қызметкерлері де атқара алатын болғандықтан алдағы уақытта біз осы ұсыныс ретінде жоғарғы неге тарапқа жазып отырмыз. Алдағы уақытта бұл жаппай генеалогиялық жұмыстарды жеке адамдардың атқаруына шеп қойып, оны негізінен архивистердің атқарғаны дұрыс деп есептейміз. Сондай өзіміздің бұл жеке пікіріміз. Бұл жаңағы ешқандай мемлекеттік немен ережелермен бекітілмеген осындай ойымыз бар. Сондай мына жеке зерттеушілермен тағы да бір күндік зерттеушілер бар, мысалы журналистер бар. Бір белгілі бір тақырып бойынша ғана бір мәлімет алу үшін ғана келеді архивке, бір рет келеді, сол біліп алғаннан кейін бітті, сонымен оның жұмысы тоқталады. Енді архивте қызмет көрсету осы адамдарға да және кәсіби зерттеушілерге де бірдей, барлығы да жеке тұлға болғандықтан.
Негізінен алдағы уақытта осы мәселені де арнайы қарап, мемлекеттік тұрғыдан мынау ұзақ жылдар бойы тарихи зерттеумен айналысатын кәсіби тарихшыларға басымдықты беру керек сияқты. Өйткені олар жаңағы істерге тапсырыс берген кезде бір күн келетін адамдарға да жеті іс беріледі, басқа тұлғаларға да жеті іс беріледі. Міне осы тұрғыдан реттеу керек деп ойлап отырмыз. Жақсы. Ал жаңа айттыңыз, өзі жұмыс жасайтын мекемеден құжат алып келіп, аты жөні көрсетілген құжат алып келіп, архивтің жаңағы архивтің ішіне кіруіне енді мүмкіндік ашылады дегендей. Бұл шетелдік мекемелерге, я болмаса шетел азаматтарына да мүмкіндік па? Біздің Қазақстан Республикасы азаматтарына да ондай жалпы Қазақстан Республикасы азаматы мен шетелдік азаматтарға дәрежесі қандай архивке кірудің ақпаратқа ұласу бәрі оларға да рұқсат берілген. Бізде мысалы барып шетелдің архивтеріне кіріп жұмыс жасай аламыз. Дәл сол сияқты шетел азаматтары біздің архивке келіп жұмыс жасай алады. Биылдың өзінде бірнеше шетел азаматтары келіп біздің архивте жұмыс жасады. Бұрын осы біз орталық мемлекеттік архивте жұмыс жасап жүрген кезде өзіміз мынау талай шетелден келген ғалымдармен кездесіп, олармен таныс біліс болып, кейбіреулермен достасып, әлі күнге дейін хабарласып тұратын жайларымыз бар. Мысалға, өздеріңіз білесіздер, «Астық жайлаған дала» деген кітапты жазған Сара Камерон өзі біздің қатарымыз болып келеді. Өзі қазір Америкада профессор. Сол кісі Сара Камерон 2007 жылдары келіп, бір жыл бойы осы Алматыдағы президент архиві мен орталық мемлекеттік архивте жұмыс жасаған болатын. Сонымен қатар анау Роберт Киндлер Германиядан сталинский кочевники аштық кезеңіне қатысты сол үлкен еңбек монография жазған ғалым. Ол кісі де осы сол Сара екеуі бір жылда келген. Сонымен қатар мынау сидентаризация бойынша еңбек жазған Франциядағы Изабел Огаян деген ғалымда осы бізде жұмыс жасады. Сонымен қатар Сталинская Сибирская железная дорога деген үлкен монографияның авторы Пейн Меттью да осы орталық мемлекеттік архивте мен өз көзіммен көрген ғалымдарды айтып отырмын. Никола Пьянчола итальяндық ғалым, қазір ол Астанада жұмыс істейді. Оның алдында неде жұмыс істеген? Қытайдың аралында, Тайванда. Міне осындай ғалымдарды біз осы орталық мемлекеттік архивтегі ізденіс жұмыстарын жүргізу барысында танысып білген болатынбыз кезінде. Сол сияқты мен сол белгілі үлкен еңбектер шыққандарды айтып отырмын. Одан да басқа көптеген шетелдік ғалымдар біздің архивте жұмыс жасайды. Оларға ешқандай шек жоқ. Бірақ енді құпия құжаттар бар ғой архивте. Құпия құжаттар ол арнайы тексерістен өткен нөмір екінші формасы бар, зерттеушілерге ғана беріледі. Қалған зерттеушілерге берілмейді. Шетелдік зерттеушілерге құпия құжаттар мүлдем берілмейді. Осында ерекшелігі бар. Ал енді арнайы тексерістен өтіп, нөмір екінші формалы анықтаманы алған зерттеушілер дегеніміз, ол аса маңызды мемлекеттік ғылыми зерттеу мекемелерінің болмаса жоғарғы оқу орындарының ғалымдары болып табылады. Және олар мемлекеттік құпияны сақтай алады деп, оған мемлекет сенім білдіреді. Және олар қолхат береді сол құпияны сақтау туралы. Міне осы тұрғыдан жүргізіледі. Жақсы. Құрметті Сәбит Шілдебай, әрине архивке қатысты сұрақтар көп болуы заңды. Сұрақ қойып отыра беруге, сізді тыңдай беруге әрине бір ғажап дүние. Дегенмен де сіздің жаңағы ең алғашқы қойған сұрағымызда мынау өзіңіздің кандидаттық диссертацияңызға байланысты көптеген дүниелерді айттыңыз. Соны ары қарай соңына баруға біраз мүмкіндігіміз болмады. Соны тереңдей түссек, мынау кандидаттық диссертация қорғап, олыңыз біраз бекітілмей қалды дедіңіз. Осы уақытта сіздің 17 мақалаңыз шықты, яғни бір принцип, яғни түркі дүниесін жақсы көру, түркі әлеміне деген өзіңіздің махаббатыңыз, ол тақырыптан сізді
лақырып тастай алмады. Берік, бекініп сол бағытта тұрдыңыз. Осы тұрғысына қайта оралсақ, яғни тұтас Түркістан тақырыбына келуіңіздің сыры неде? Бұл мүмкін бала кезіңізде мүмкін сондай бір сезіміңізді оятқан дүниелер болды ма? Осы тұрғыға қайтадан келсек, және де 94-ші жылы мектеп бітіріп, 98-ші жылдары әлі бізде ондай түркілік ұғым кең етек ала қоймаған түседі. Осыған қайта оралып, тереңірек білгіміз келеді. Иә, сіз мәселені жақсы ауызайлап отырған сияқтысыз. Мынау бұл негізінен бала кезден қалыптасады ғой адам бойында. Мен бала кезімде енді қарапайым ауылдың баласы болдық. Малға қараймыз, қар жауғанша колхоздың қожалығында өсетін жүзім, алма, помидор, қияр деген сияқты қызылша, пияз соның бәрін жинап барып, қар жауған кезде ғана сабақты бастайтын қарапайым ауылдың баласы болды. Енді біздің қалыптасуымызға, дамуымызға үлкен әсер еткен кітап, бұл менің кітап оқығанды жақсы көретін, себебі біздің көшеміз сайда болды да, қасында үлкен қыр бар, ол көшеде теледидар көрсетпейді. Тек қана кітап оқылып, мектепте, мектептің бүкіл кітапханасында бар жақсы мықты кітаптардың бәрін оқыдым десем болады. Сол кезеңде өзім үлкен оқыған кітабым, бұл 4-5 сыныпта оқып жүрген кезде оқыдым. Бұл Шерхан Мұртазаның «Қызыл жебе» деген кітабы болды. «Қызыл жебе» білесіздер, ол Тұрар Рысқұловқа арналған кітап. Осы қазір қанша кітап оқып жүрмін, да, бірақ көп кітапты оқыған кезде, мынау үлкен қайраткерлерге арналған кітапты оқыған кезде, сол кітапты оқып, сол кітаптағы қайраткерге еліктемейсің, сондай болғың келеді деген ой тумайды. Ал енді мына «Қызыл жебенің» бір ерекшелігі, «Қызыл жебені» оқыған адам Тұрар Рысқұлов сияқты болғысы келеді, жас балалардың көбісін. Менде де сондай болды. Тұрар Рысқұлов менің үлгі тұтар үлкен тұлғама айналды. Мына түрмеде жатқан бала Тұрарға әкесінің бала Тұрар жағанды кірлетпе деген айтқан сөзі маған қатты әсер етті да, күн сайын тап-таза жағамен мектепке баратын, шалбардың қырын сындырмай үтіктеп жүретін сондай құттылық сол кітапты оқығаннан кейін менің бойымда қалыптасты десем болады. Сонда мына Тұрар Рысқұловтың тұлғасы маған қатты әсер етті. Сол Тұрар Рысқұловтың жоғары мектепті, жоғары класстарға келген кезде 5-ші кітап «Тамұқ» шықты. «Тамұқ»ты оқып отырған кезде жаңағы тергеу барысы соның бәрі көрсетіледі ғой. Сол «Тамұқ»та Шерхан Мұртаза деген ағамыз жазушы, сол Тұрар Рысқұловтың негізгі идеясы, тұтас Түркістан идеясына тоқталып, соны ашқан болатын. Бұл сол кезде мен бойымда қалыптаса бастады. Одан кейін өзім бұрынғы патша үкіметіне қарасты болған Түркістан өлкесінде кейіннен қазақ АКСР-ның құрамына қосылғанға дейінгі бұрынғы Сырдария облысында дүниеге келген азаматпыз ғой енді. Ол жағы да әсер етсе керек. Одан кейін мына Мұстапа Шоқайды жаңа айттым ғой, 97-ші жылы қатты әсер етті. Сол 2-ші нөмірінде қазақ тарихында шыққан оқып мақалаларды содан кейін жаңа алдында Тұрар Рысқұловты оқығанмын, Мирсайыт Қайдарғалиұлы, Сұлтанғалиевті оқығанмын. Мына татар ғалымдары 92-ші жылдан бастап Сұлтанғалиевтің еңбектерін шығарды ғой. Сұлтанғалиевтің еңбектерін оқыдым. Айын Шоқайды оқыдым. Сонда осының өзі маған жеткілікті болды. 97-ші жылы менде сондай берік не пікір қалыптасты, осы тақырыпты зерттеу тақырыбын етіп ары қарай жалғастырамын деген. Енді ол мен қорғап болғаннан кейін бекітілмей қалған жоқ. Қорғауға алған тақырыпты ол кезде координациялық кеңес, үйлестіру кеңесі бекітетін, ғылым академиясының жанындағы, тарих институтының жанындағы сондай орган болды. Ғылыми тақырыптарды бекітетін. Сол жерде 2 жыл бекітілмеді. Бірақ аспирантураның 3-ші курсына өткен кезде бекітіп алдық. Оған академик Кеңес Нұрпейісов деген ағамыз қолғабыс көрсетіп, сол кісінің түсініп, сол кісінің қолдауымен ғана бекітілген болатын. Жаңағы тақырыпты сеніп, оны ары қарай зерттеу жұмысын жүргізуге мына біздің елбасымыздың «Тарих толқында» деген еңбегі жарық көрді ғой 99-шы жылы. Сол еңбектегі президентіміздің осы түркі әлеміне қатысты пікірлері де бізге қатты әсер етті. Мына түркі әлемінің болашағы, болашақ интеграциясы бүгінгі таңда сенімсіз болып көрінуі мүмкін деді сол кітапта ол кісі. Бірақ ол жаңа перспективалық тұрғыдан алып қараған кезде
Kazaklar için başka da Türk memleketleri için odan başka yol yok degen pikirde sol kitapta alğaş rет айтқан болатын. Сондықтан елбасының осы сөзін алға ұстай отырып және Шоқайдың, Рысқұловтың, Сұлтанғалиевтардың анау сонау татар, Қырым татары Исмаил Гаспуралдан бастап бүкіл түрк әлеміндегі сол түркі идеясын қолдаған қайраткерлердің еңбектеріне сілтеме бере отырып біз өзіміздің сол еңбегіміздің болашағына сендік және сол түркі мемлекеттерінің болашағына сендік. Енді бүгінгі таңда мынау кеше ғана Түркиядағы Стамбул саммитіндегі жаңа түркі мемлекеттерінің жаңа ұйымының құрылып отыруы осы біздің берік сеніміміздің бір айғағы сияқты. Сондықтан мен осы тұрғыдан өзімді бақыттымын деп есептеймін. Жақсы. Енді барлығы да әсте-әсте дейді ғой, бір-бірін қалыптасады, кеңес болды, жалпы бір дүниені ақылдасатын, келісетін, мәслихат құратын ұйым кеңес есебінде. Ал енді қазір түркі мемлекеттерінің ұйымы есебінде жаңа бір деңгейге көтерілді. Яғни сіз әлгінде ғана айтып өткен Стамбул саммиті. Болашақта күтеріңіз қандай? Енді мына 2009 жылы Түркі кеңесі құрылған кезде Стамбулдағы Түркі кеңесінің ғимаратының алдында 6 қада қойылып, оған 4 бөлінген болатын. 2 қадаға болашақта Өзбекстан мен Түркменстанның туы ілінсе деп, сол кездегі 4 Түркі кеңесіне кірген 4 түркі мемлекетінің өкілдері солай деп мәлімдетті. Үміттеміз деп. Сол кезде 4-теу түгел болса, төбедегі келеді деген ұран айтылды. Енді арада 12 жыл өткен кезде мына жаңа түркі мемлекеттерінің ұйымының құрылуы 6 мемлекет басшысының қатысуы, 6 мемлекеттің туының жаңа көтерілуі бұл өте қуанышты жағдай болды. Алдағы уақытта Қазақстан үшінде және өзге түркі мемлекеттері үшінде мына түркі интеграциясын тереңдетіп жаңа түркі одағын құрудан басқа жол жоқ. Яғни түркі халықтары өзімізді өзіміз сақтап қаламыз десек, дамимыз десек, басқа жол жоқ деп есептеймін. Өйткені мына бауырлас мемлекеттер деген ұғым дүние жүзінде ешқандай жерде жоқ, елде жоқ. Ол тек қана бізде, мына түркі мемлекеттерінде бар. 6 бауырлас түркі ел деген. Кездескен кезде бауырлас елдеріміз, бауырлас халықпыз деп біз айтып жатамыз. Мұның барлығы біздің түркілік тегімізді жақсы танитынымызды көрсетеді. Тәуелсіз 6 түрк мемлекетінің 140 миллиондық халқы бұл әлемде халқының саны жөнінен 13-ші орынға келеді екен, жалпы ұлттық өнім бойынша да сүбелі орынға ие болады. Сондықтан осы түркі мемлекеттерінің интеграциясын тереңдету аса маңызды. Бүгінгі таңда интеграцияның бірнеше жолы бар ғой, жаңа экономикалық, мәдени, тағы да басқа толып жатқан. Соның ішіндегі ең керемет нәрсе бұл мәдени түркішілік деп есептеймін. Осы мәдениетті жақындастыру, тілді жақындастыру аса маңызды. Осы тұрғыдан біз Қазақстан Республикасы қазір латын алфавитіне көшеміз деп сондай жолда тұрмыз ғой. Осы жолда негізінен мынау мен қолдар едім, егер 6 түрк мемлекетіне ортақ түрк алфавитін қалыптастыра алсақ. Өйткені осы ортақ түрк алфавиті Гаспуралының кезінде қалыптасты ғой. Соның негізінде түркі халықтары аудармашысыз бір-бірін оқыды, білді. Қазір кезінде Түркияда кейбір әріптер мысалға Өзбекстандағы әріптермен бір дыбысты білдірмейді да. Мысалы С, Ш деген сияқты тағы да басқа бір әріптер. Сонда оны сол алфавитті дұрыс білмегендіктен, оның дыбысталуын дұрыс білмегендіктен тілді түсінбей жатамыз. Егер алфавиттің бәрін жақсы біліп, ортақ алфавит болса, біздің тіліміз неғұрлым жақындай түседі. Тіліміз жақындай түссе, бір-бірімізді соғұрлым жақсы түсіне бастаймыз және мынау мәдениеттегі жақындық осы тілдік бірліктен басталады ғой, ол ешқандай дау туғызбайтын нәрсе. Міне осы бағытта түркі тілші ғалымдары біз үлкен жұмыстар жүргізуіміз керек және тарихшылар осы бағытты біз насихаттауымыз керек деп есептеймін, ойлаймын. Мен өзім түркі мемлекеттерінің болашағына қатты сенемін және осы түркі мемлекеттерінің болашағын тек қана Түркі мемлекеттерінің конфедерациясынан көремін. Жақсы. Саяси ғана емес, экономикалық қана емес, мәдени ғана емес, сонымен қатар әскери де конфедерация дәрежесіне жетуіміз керек деп есептеймін. Жақсы, құрметті Сәбит Шілдебай. Келесі бір сұрағымыз, әрине
Mümkün başka tarihçilerde ıngaysız gelu mümkün başka tarihçilerden kırmen kayşı bolu mümkün ol zandı dünye. Mına jalpı sizdin tuğan yerinizge oralsak Tülkübas. Sizdin kibir kırlarınızda osu Tülkübas'a baylanıstı kazır yani resmi Tülkübas dep atap jürmiz. Osıqan baylanıstı, osı ataudun şığuına, endi tarihşi bolğandan keyin, reti bolğandan keyin, waqtı bolğandan keyin sizben künüge suhbat ötküze bermeymiz. Sondıktan da osı Türkü memleketlerinin birligi bolaşağına senim bildirip, öte mändi mağınalı ängime aytıp oturğandan soñ, osı turalı surağımız keled. Jäne de osı surağ arqılı xabarımızda aяқтағымыз keled. Ya bu mesele әрине сол жердің туып өскен азамат ретінде бізді де талай толғандырған. Біз жоғарғы деңгейдегі органдарға, сол аномастикалық комиссияға мынау 2017 жылдың соңында біз хат жазған болатынбыз. Осы бұл жердің негізгі атауы Түлкібас емес, Түркібас екендігі туралы және болашақта осыны Түркібасы ауданы қылып өзгерту туралы мәселені көтерген болатынбыз. Бірақ бұл әлі күнге дейін шешімін таба қойған жоқ. Енді тарихқа келетін болсақ, мына түркі қағандары, шығыс түркі, батыс түркі қағанаты дейміз ғой. Мынау батыс түркі қағаны Мұханның кезінде орданы, қыстық орданы қазіргі Жамбыл облысының Мерке ауданындағы өте жылы жер бар. Қысы ыңғайлы, жылы бір қазір санаторий бар Меркеде сол жерде. Міне сол жерде қыстап, ал жазда жайлауда Түркібасқа қарай көшіп, анау қазіргі біздің Түркібасы әулие деген жер бар. Соның төбесін бәрі тастан үйілген қорымдар. Ол тас ол жерде үйіліп тұрмайды ғой, ол табиғатта. Оның бәрі адамдар жинаған. Соның бәрінің астарында үлкен сыр жатыр деп есептейміз. Оның барын терең зерттеу керек. Сонымен қатар мына Византия елшісі Земархтың келуі, ол осы жаңа сипаттауы, соның барлығы Мыңбұлақ деген жерде дейміз. Қазақстанда 13 жерде Мыңбұлақ деген атау бар да. Соның біреуі қазіргі Түлкібас пен Түлкібас ауданы мен Жуалы ауданының тоғысар тұсындағы Мыңбұлақ. Сол аймақ болуы әбден мүмкін. Түркібасы аталуы да ол әбден мүмкін. Себебі мынау Бардыльдтың еңбектерінде сол бұл түрк башы деп сондай несі сондай айтылған деп аталады. Бұл жазба дерек нақты бар да. Бірақ ол келе-келе жаңа Түлкібас болып кеткен. Ал енді бір түлкінің басы деген ұғым енді мен білмеймін. Енді түркінің басы болды деген жаңа Мұқан қағанның орта тіккен жері болуы әбден мүмкін. Бұл туралы мынау геолог ғалым Әділхан Байбатша Қазақ жерінің ежелгі тарихы деген кітабында геологиялық жер суаттарының геологиялық зерттеулері бар ғой, жер суаттарына қатысты. Ол сол аспектісінен зерттей отырып, мұның барлығын өзінше дәлелдеп жазған болатын. Сонау 2002 жылдар шыққан кітабының өзінде. Сондықтан бұл мәселеге де біз арнайы келуіміз керек. Болашақта бұл шешіледі деп есептеймін. Себебі мына түрк әлемінің орталығы ретінде Түркістанның танылып отыруы, Түркістан облысы болуы, енді мына болашақта осы біздің Түлкібас ауданында Түркібас ауданы болып өзгеруі сол сияқты орынды шешілетін шығар деп есептеймін. Енді белгілі бір аксиомаларға болмаса тұспалдарға сүйенбей, біз нақты тағы да бұны тереңдеп қаза түсуіміз керек, Түркібасы болғандығын дәлелдеуіміз керек. Бұл туралы мына зерттеуші ғалым бүгінгі Түркі академиясының президенті Дархан Қыдырәлінің бір мақаласында көрсетілді. Онда мына Қырғыздың мың жылдық тарихы бар Манас жырында мына нақты Түркібасы болғандығы сол жырда Түркібасы деп айтылады. Сол көрсетілген үлкен мақаласы жарық көрген болатын. Сондықтан бұны одан басқа қандай дәлел бар? Мына Түркібасыдағы бүкіл түркі қолының жиылып мына Қытайларға соққы бергендігі туралы сол жырда айтылады. Дау туғызбайтын шығар деп есептеймін. Тек қана енді мемлекеттік тұрғыдан аномастикалық комиссия тұрғысынан дұрыс шешілу керек. Жақсы, құрметті Сәбит Шілдебай, уақыт бөліп Еуразия ғылыми зерттеу институты ERTV интернет арнасына сұхбат бергеніңіз үшін көптен көп алғысымыз айтамыз.
Құрметті біздің каналымыздың көрермендері, бүгінгі біздің бағдарламамызда қонақта болған Қазақстан Республикасы Орталық мемлекеттік архивінің директоры, тарих ғылымдарының кандидаты Сәбит Шілдебай болды. Құрметті Сәбит Шілдебай және де құрметті біздің көрермендеріміз, уақыт бөлгендеріңізге көптен-көп алғыс білдіреміз. Рахмет. Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыздар.